1-ші Наурыз алғыс айту күні. Бұл атаулы күннің түп тамыры қазақ халқының тарихымен тікелей байланысты. Ұлт пен тарих сабақтастығы арқылы бүгінгі таңда осы айтулы күндер ерекше атап өткенімізді жөн. Марғау тарих куәгері болғандай, біздің арғы ата бабамыз жер аударылған панасыз, кимсіз аш халықтарға қамқор болып, үйіне кіргізіп, барымен бөлісті. Көңіліне медет, келешегіне демеу, өзіне үміт сыйлады. Қазақ халқының бұл кеңпейілділігі барша әлем жұртшылығына үлгі боларлық. Алла қалғыс, нығметімізге жаудырған, иманның отын жүректерге жандырған, ұлтыма алғыс, жұртыма алғыс білесің, қазағым деген тарихты атаңба ұлайсың. Ата қалғыс, баталы сөзін білдірген, әжеге алғыс, санаға тәлім сіңдірген, әкеге алғыс, беретімізге бағдарын, анаға алғыс, ақ сүттің берген балдамын, бауырға алғыс, бауырым дескен бір-бірін, туысқа алғыс, бәріне ортақ болатын, достарға алғыс, қадірі достың даратым, сыналған сәтте шешіміңіздің табатын. Айтылар әлі, айтылар әлі, сыр білем, жүректен шықсын, жүректен шықсын, жар кілең, бүгінгі алғыс күнінде бәріңе алғыс білдірем, бәріңе алғыс.